Достар, сіздермен бірге Іңкәр. Мен бүгін сіздерге не айтатын боламын? Осы сіздерге хабарлама келеді ғой. Соларды қалай өзгертуді айтатын боламын. Ал ең бастысы, әйтеуір қазақша қылдым да мен. Міне, қазір. Міне, осы жерде. Міне. Осы жерде нелер бар? Қазір біреуін таңдап алайын. Мысалы, осыны таңдаймын. Мен сосын шығамын. И сосын сіздерге бір сообщение келеді ғой. Мысалы, мен неге жіберейін? Өзіме не жіберейін? Сообщение. Ал енді көріңіздер. Осы шығайын мен. Мен өзім жазған, тексеріп көргенмін. Ал енді апатай енді қазір жазамыз да. Көрдіңіздер ма, достар? Ал енді ұнаса, достар, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге Іңкәр, яғни Супер Кезет арнасы. Сау болыңыздар.